Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8702 267 43 93. Армысыз көремен, эфирде күндерек бағдарламасы, студияда Лиса Аманова. Бекетел арнасы сіздерге 13-ші желтоқсанға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Сенім клиник орталығында жоғары санаты дәрігер эндовидеохирург медицина ғылымдарының кандидаты Ерғалиев Аслан Есенғалиұлы бірегей лапароскопиялық операцияларды жасайды. Толық мәліметтер мына телефондар арқылы 53 00 53 56 50. Сенім клиник, денсаулығымызды қорғап сақтайық. Бүгін Мальта республикасының ұлттық мейрамы Республика күні. Астанасы Валетта қаласы, мемлекеттік тілі Мальта және ағылшын тілдері. Ақша бірлігі Мальта лирасы. Бүгін сондай-ақ Бразилияда теңізші күнін мерекелейді. Бразилия әскері теңіз флотында қызмет еткен алғашқы бразилдік адмирал Хосаки Маркос Лисбонның туған күніне орай бекітілген. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Тайна Коко» фильмі. Фильм 12 жасар Мигель есімді мексикалық бозбала туралы. Ол музыкант болуды армандайды. Бірақ оның арманының орындалуына атанасы қарсы. Мигель өзінің отбасына өнерлі екенін дәлелдеу үшін әйгілі әншіден бата алуға жолға шығады. Эрнесто де ла Крус. Величайший из музыкантов, каких видел мир. Вот бы мне стать таким. Я буду музыкантом! Слушай и не упрямься. Никакой музыки! Никакой музыки! Чтобы стать музыкантом, надо поймать свой миг удачи. Сеньор де ла Крус, помогите исполнить мечту. Ух ты! Данте, куда ты? Не убегай от меня больше! Мы еще не знаем, куда попали. Disney и Pixar представляют. Мигель, что это все значит? Мы с вами что, знакомы? Вы родственники? Апси! У меня аллергия на шерсть. Но у Данте нет шерсти. А у меня нет носа. Но от этого не легче. Не вернем тебя домой до рассвета. Ты останешься здесь навсегда. Он что, живой? Для начала мне нужен Эрнесто де ла Крус. Я тебе помогу. За мной! Есть что декларировать? Готовься! Я ваш большой поклонник. Позвольте, а? Здравствуйте! Я превращаюсь в скелет! Что-что? Я всю жизнь чувствовал в себе эту тягу к музыке. Каждый должен следовать зову судьбы. Восходит солнце! Ты должен сделать выбор. Тайна Коко. Что ты делаешь? Иду походкой скелета для маскировки. Не, скелеты ходят не так. Ты так ходишь. С чего ты взял? Назарларыңызға 12-ші желтоқсанға арналған ауарай туралы мәліметті ұсынамыз. Мартук ауданда күн 11, түнде 18 градусқа дейін салқындайды. Күн бұлтты. Алғада күн ашық, сынапағанасы 11 градусқа дейін төмендейді, түнде сынапағанасы 19 градусты көрсетеді. Қырымтауданда ауарай 14 градусқа дейін салқындайды, түнде сынапағанасы 22 градусты көрсетеді. Бадамшада сынапағанасы күндіз 14, түнде 21 градусқа дейін төмендейді. Жауын шашын болмайды. Және Шалқар ауданда сынапағанасы күндіз 9, түнде 18 градусқа дейін суытады, күн ашық болады. Бекетел арнасы ауа-райы қандай болмасын, сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Студияда болған Алиса Аманова. Келесі жүздескенше.
Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.